Айтысын келесі жұбы. Қызық болып қалды бұл жұп. Бұл Түркия мен Қазақстанның айтысы болып қалды. Қыз бен жігіттің айтысы болып қалды. Енді бұл кісілердің атақ даңқын айтсам, таңға дейін айтуым мүмкін. Екеуі де Қазақтың атақ ақындары. Балғынбек Имашев, Астана қаласы, Айнұр Тұрсынбаева, Стамбул. Қарсы алыңыздар. Kırılıp kalmasa Balğınbek bir nersege urunup kalmasa Osınçama körermen jıylar met Jüreginde meyirim jıllık bolmasa Jaña gana Töreğali salgan andı Jaramay dorpaqtar uğınıp kalmasa Aytıs taytıs demeydi bizdin kazak. Her yine birilip kalmasa, surup salmasa. Kobranı kobra demeydi bizdin kazak. Osulay aynır kusap, cirilip kalmasa. İkigay, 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 ikigay. Ey Jetsu. Tolganda 63'ke asqa qağam Bastasın bismillah dep qasqa balan Duğay selim akeldim tuğan jerge Jomart kököm oturgan basqaladan Jaziralı yelimdi sağınamın Şarşağanda Ayazdı taskaladan Ceziralı cerkentim degen sözdü Aytpasa aytakın söz bastamagan Ceziralı cetsu degen sözdü Jurnalistler ağzından tastamagan Menin de algan jarım ceziredi Onu da kuvvetlik ben rasta balam Cemileli toyuna aytağamnın Kep kaldım Caziralı Astana'dan İgigay, igay, igigay, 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 igigay Ötküzüp çatır edim çay gündürdü Bir günü aynı ruhsa bayığım geldi Aytısı koyam dedim, kayta çıktım. Sizlerge kuşağımdı, caygım geldi. Hasiyetinden aynaldım, körörmenim. Aytısta akılasın, ayıbın berdi. Songu tüyü cügavur degen deyin. Sonunda tuviyemen aygır geldi. Men buğan anakonda silap edim, bulmağan Almatı'da maymıl verdi. Karsal elim balfanda Balğınbek ben taltandap keş batkanda Aynur geldi. İgigay igay igigay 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 igigay. Bul kobra ul emes be tistemeyin. Tistemek tügül tipti iskemeyin. Aytıs degen ekide bastaldı koy. Kalamasan belgeye tüspedeyin.
Basında tiyatrlı körünüs bop, biz seni küttük Aynur üç günün. Sahnaga çağırganda şıkpay koydun. Bul özüne layık ispedeyin. Kalaysa milyoner bolup jürsün. Uykunu perip jatsan tüskö deyin. İgigay, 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 igigay. Terbetsin körörmende sezimende. Tılındarman serpiletin kezi geldi. Aynur dosum Türkiye'ye köşüp ketip treningleri bayudun közü boldu. Aynur'dun toyun görüp kündüz tünü Mınajurt Instagram'dan mezi boldu. Milyon katın olsun andıp otur. Ne dedi, ne tarattı, ne jiberdi. Burun men Aynur düzdep baruşu edim. Tau men tas neşe türlü kezi beldi. Kartaygan son betinen ertaygan son kaytayın sahnada kozu bendi. Gördüngdür osu jolu menin kovram. Isıldap İstanbul'dan özü geldi. İgigay, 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 igigay. Байқадыңдар ма ағайын, балғын бектейтін баланы, баяғы жастық жалын жоқ, мөлейіп қапты жанары. Айтысқа бұрын шыққанда, шыға сап мені мақтау жет, ол дәуренді өтіп барады. Kızlar men şıksa aytısqa, katın balasını umutup aşılış edi aranı. Talay ret tayaq jemep bet, toqal qılam dep saranı. Özgerip ketti al bugün, jasamız tartıp jamalı. Jamilani kep bir aytıp, jazirasın kep mın aytıp, baykadıñdar goy bul bala, aljıp kalıptı şamalı, kartaygan sayın beyşara katınşıl bolıp baradı. Айтысыз біздің қазаққа шынында жақсы көңіл жоқ. Айтақын шықса айтысқа көтерілмейтін көңіл жоқ. Мен іздеп келсем не бопты жетісу жақсы жерім деп. Айтағаңа ağamdı sıylap kep tırmın, ağ jürek nağız yerim dep. Men izdep talay jürüşet, ornınan atıp tırışet, elpilde bebil debil bop. Aytaqının ayda harına, kobra deytin jönün jok. Aytağa özün bolmasan, mına bälege senim jok. Toyına bugün gep durmın, top jarıp ketsem dep durmın. Mahabatımnın toyında şappay kalatın jönüm jok. Bismillah sözdü bastayın, jırgımız tügüp sabamnan. Tuvulgan talay mıhtılar jetisu deytin dalamnan. Kadır Gali jalayır, tarihin bulup kalangan. Baktı bay menin kazan kabannan. Kazına kaldı kanşama, osınşa mıhtı babamdan. İlyas akın tağı bar, tulparday bulup jarangan.
Өнеге алып біз өстік Тастамбек қызы сараңнан Сараның саңлақ жолы мен Ханшадай ақын анаңнан Айтақын ағам ән өтір Қадалған жерден қаналған Үміт көтетін қалықсың Балғынбек ақын балаңнан Балғынбек ұш ішкен бұлақтан Жандарбек ұлың нәр алған Ешқайсы көктен түскен жоқ Перзенттерің боп саналған Қасиетіңнен нәр алған Топырағыңнан жар алған Армысын қайран жеті су Алыптар шыққан ағордам Айтысамын деп айныр мен Дайындалыпсың жан жақты Мен іздеп айныр келді деп тастап отыр ғой қармақты Сен іздеп келген түгім жоқ, жеті суда керемет, жер бар деп келдім ардақты. Кобра боп келсем ысылдап, жорға боп кепсің пысылдап, бұзып кетердей шарбақты. Алпысқа толған айтақын, ер бар деп келдім аруақты. Үнімді менің сағынған, ел бар деп келдім ардақты. Балғынбек саған не дейін, бірісің нағыз тек тұлдың. Айтатын сөзім көп саған, ал енді саған бет бұрдым. Жақында сіздің ағаңыз президент болып сайланды, астында тұрып көк тудың. Бүгінгі мынау айтыста Алла қолдасын деп тұрмын. Жалайылар мен жарысып, өзім бір түрлі боп тұрмын. Тоқаев пенен таласқан жигүлейдей боп кеп тұрмын. Тастап келдім арқадай Суық белді Түркиядан кім сені қуып келді Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Неге айтпаймын жарымды Жеті суға келім боп жеті бала туып берді Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Сұлуы мен Семейдің мені Алла тең қосқан Жазираның күйеуін жазиралы ел тосқан Жеті баламның Туылған әр бір күнін мен тосқам Жетеуінің үшеуі 23-ші жел 90 Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Ай, Нурочка, ты же ветер Не дурочка Пушистая, белая Снегурочка Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Когда рядом Балғынбек Как богатырь, зачем тебе айтақын, дедулечка, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Айтақын үшін келдім деп, ты же меня ранила. Айтақын сені не қылсын, мәз боп отты дәлгеше,
Butta jena radila, bir jağında Cemila, bir jağında Karima. Haylaylım, haylım, haylaylım. Все читают в России Булгакова. Казахстане слушают Булгакова. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Мыңда шүкір жаратқан ей. Раббым Алла, қолым жетті қыздардың қымбатына. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. İstanbul yahta lalila, tina su tuda manila. Muhammedcan begarız, Aybek sırım Candarbek, tijif sekza parila. Eta tibi ne İstanbul, ne Tarazi, ne Cambul, Cesuski oblisti yadik tuyu pravila. Haylaylım, haylım, haylaylım. Босфордағы айым дейін сені, киви манго лайым дейін сені, домбыр ұстап сахнада жүрсең. Әлеуметтік тербеледі желі, Инстаграмнан ел көреді мені, өзіңмен бір яқтаға мінсем. Келші айтысқа әлде қайда ұшпай, келші досым, қоншы көксуға арман аппа құстай, қоншы досым, келші жаныма, қоншы қолыма, келші жаныма, кел. İstanbul'da sayalayın seni, Jeti suda ayalayın seni, Aydınında kalıqta janım. Affirmasyan jeteleydi meni, Motivasyan mäpeleydi meni, Marafonın jabıq ba janım. Келші айтысқа Джонке ханы құшпай, келші жаным, қоншы ақсуға арман апа құстай, қоншы жаным, ой жоқ зымиян, саған жымиям, берші миллион бер. Жоқ жетікке үйлі қылған өзің, Muhtajdardı küylü kılgan özün, Mıydan milyon matap jürgende. Baylık bakıt sanatkanda özün, Gauhar jakıt taratkanda özün, Atar tanga batar künderege. Келші айтысқа Түркияға ұшпай, келші Айнұр, қоншы жетісуға арман аппа құстай, қоншы досым, келші еліме, қоншы көліме, туған жеріңе кел. Қалдырмасың деп ойлаймын, дәл бүгін мені табаға. Орысша сөйлеп кетті ғой, не болған мына балаға. Қазақша сөйлеңдер деген бағынбайсың ау ағаңа. Алысқа кеткен түгім жоқ, шақырса жетіп келемін отаным елім жирана. Айтысты сүйген ағайын, сіздерден жаным садаға. Ой, бәрекелді.
Меккеге барып кайткан мен адамның бәрі қаж емес. Бетің айтайын балғын бек сөзіңе айнұр раз емес. Ақсуға келіп қоншы деп, көксуға келіп қоншы деп, қалжың тіпті мәз емес. Майыңнан суық өтпейді-ау, көрмейсің бе аязды. Тескенің тіпті аз емес, суықта суға қонатын, бұлайын ұрсаған қаз емес. Бағалай білер жеті су, айнұрда яқын қонағын. Стамбулға кетіп қалдың деп алдымдық неге орадың? Барлық суға қоншы деп айтып қайтесің ожағын. Қонатын жерді табамын, уайымдай берме ожағын. Айнұрды іздеп келетін, шапалағына көметін. Еркелеп келіп елімнің алақанына қонамын. Сөзіңе жауап берейін, балғын бегенді бер қара. Президенттің інісің, сайланған жаңа ел жаңа. Бірағаңыз әкім ғой, болып жүрген ел қаға. Сақал мұртың жалбырап, қабақтай қарның салбырап, жалайырлардың ішінде жұмыссыз жүрген сен ғана. Қазылардың төрінде Құдай берлі, ақындар кеп бұл тойға шырай берді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Айт ақынды тойымен ай, құтықтамай. Неге маған қызмет сұрай берді? Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Тірі болса Жандарбек, алпыс қолда толар ет. Жоқ дегенде дәл бүгін жүрейлерде болар ет. Қазылардың бәрі аңыз, Серік Қошан Шорабек. Әбіл қайыр күмісай, салмақ қосты ода кеп. Сұрамаймын қызымет, жүрем ылғи тоба деп. Қасым жомарт көкімді басқалардан жоғар ет. Құдай өзі бермесе, Қасым жомарт не берет? Мен Құдайға сенемін, ля иляха илляллах, кроме Аллаха Бога нет. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Ауылдың түлеп ұшқан жастар едік, бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік. Бәрімізде жазылмаған дастан едік, айтыскерлер ақындар. Бір ауылдың бәйге бермес бұл-бұл еді, бір қауымның шаңғаптырған дүл-дүл еді. Жандарбектер қайда, Әзімбектер қайда, Есенқұлдар, Қонысбайлар қайда екен?
payda oylamay ar doylağan kezin kayda, aygaylamay ar gayrağan kezin kayda, sol alğaşkı alavlağan sezim kayda, aytıskerler ağındar. Nuruyla men Ulbikenin közü bolğan, Sara menin aygım üstün özü bolğan, Tavşan apam kayda, Kanış apam kayda, Jamal xandar, Əsel xandar kayda ekin. Bärin dostlar kelgen jaqqa kettiñdir mi? Qabirdegi emtihandan öttiñdir mi? Jaratqanın rahımına jettiñdir mi? Aytıskerler aqındar. Sağınanın sani menen şıray bolğan, şırayları Kırşınınan kıyılar dep kim oyladı? Jarkın bekter kayda, Elmir bekter kayda, Orazalı salavatlar kayda ekin. Bir ağıldın bakşadağı bulbul edi, Bir ağımının bəyge vermez düldül deri. Әзім бектер қайда, жандар бектер қайда, Ерік асқар, есен құлдар қайда екен. Жиылды елім бүгін театрға, Даңғылда Қадырғали биятында. Жетісу өзендердің өлкесі ғой, Балқашқа құймайтында, құятында. Қазыне, ақуыне, үйрегіне, Айныржан осы сөзді құя қылға. Көптен бері орандың орамалға. Демеймін ар жағында рия тұрма. Оранғаның иманның белгісі ғой. Білем сенің, білем жансың ізгілік жиятында. Uyat degen imanın jartısı ғой. Jüreğine solğa nasiyatında. Әйелдің әйелдігі былай тұрсын, адамның адамдығы ұятында ба. Ей, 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 ей. Айтысқа іздеп келген өзі болған. Мен айтқан әзілдерге төзіп алған. Астанадан келгенде атарылтып, айтыстағы кезікті көзір алдан. Балғынбек пен Айнұрын айтысқанда, кезі жоқ көрерменнің мезі болған. Жақсылап қонақ қызға қол соғайық, кешегі Ұлбикенің көзі болғанна. Ей, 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 ей. Айтаға түсіп жатсыз ізге берік, жатырмыз игілікке бізген еліп. Екеуміз Айнұр қызға таластық қой дегендей қыз көрелік, қыз көрелік. Жазира мен Жәмиле аман болсын, бұдан кейін бұларды іздемелік. Алпыста сақал түгір мұртыңыз жоқ, ақ сақал атаныңыз жүзге келіп. Ай, ей, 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 ей. Қосылам жүректен жақсы жыр тусын,
Alpız üçtegi aytakın jüz jasqa deyin jılkınsın. Jıldan jılğa jasarıp, künnen künge kolpırsın. Jandar bektey balağınız, biyikterge umtulsın. Екі келінің толғатып жыл сайын ақын ұл тусын. Өйді. Нұрлыдай немереңіздің жанарына нұр тұнсын. Алтын домбыра алғанын алталаш көрер күн тусын. Ой. Алпыс жасыңды айтаға Жетісу жұрты тойлайдау. Немересі шықса айтысқа, бұлбұлдай болып сайрайдау. Естіп жатырмын жұрттардан, ол мені кемпір депті ғой, апасы менен ойнайдау. Айтақын шал боп қалғанға, мені кемпір деп ойлайдау. Жандарбек ұлын айдап сап, немересін қайрап сап, жеңілген сайын айтақын жұдырыққа тоймайдау. Айтыстан енді кетпесем, осыған шүкір етпесем, бұл қақыптардың тұқымы түбіме жетпей қоймайдау. Ел аман бол ақынын ей, ұлықтаған. Ел аман бол, ер аман бол нәпсісін құрықтаған. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Жеті сулық жерлестер ей, жасай берсін. Құранбектің бейсенін ұмытпаған хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Жылда жылда той болып, кереген кен керілсін. Айтағамыз шақырса, қай шәкірті ерінсін. Жақсыларға дәл бүгін әнжіріміз төгілсін. Филармонияның аты жоқ, оған көңіл бөлінсін. Рақшып дәнеш атамның аты соған берілсін. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Тербетсем де жайықты, мен сүймеймін хайыпты. Дәнеш дейін бұлбұлын, ұмытқан ел айыпты. Филармонияны атауға рақшып атам лайықты. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Зулап зымырап желдей, өткен күндерге сенбей. Айты саңсап жүрсіңдер ме, айташ алпысқа келмей. Жүрек тулаған кезде, аунап қунаған жерге, амалым не асыққан мен, жет алмай жүрмін менде. Ай, айтақын әкем, айтыстағы бас шырағым, сыймайды залға жанашырың жақсыларың. Айташ әкем, айташ көкем, тағдыр талайын қиған, алтын домбыра жиған, сенің екі төлегің бар, жаныңа нәрін құйған. Күнде күлімдеп қарар, гүлде бір шүгін жарар. Нұрлы деген немерең
кемде буйурса алтын алар. Айтақын әкем, айтыстағы бақсыларың, деді мұрамды немереме тапсырамын. Айташ әкем, нұрлы бөпем, бүгін біздерге қарай толды халыққа сарай. Жәмил апамқа көздеп көтіп отыр, біздерге қарай-қарай. Қош бол енді Талдықорған, қолдасын Раббым Аллам. Аман болсын Жәмил анам, қосағынға бапкер болған. Жәмил анам, өмірдегі ақсың арың, таппайсың басқа әйелдердің жақсырағын. Айташ әкем, Жәмил анам. По, рахмет. Рахмет, бұл бүгінгі айтыстың соңғы жұбы болатын. Бәрекелді. Енді ақындардың бағасын берейік. Қадірлі қазылар, дайын болсаңыздар. Айтысты бастаған Балғынбек Имашев, бағасын беріңіздер. Көтерсеңіздер. 3 10 көріп отырым, 1 9, тағы бір бал. Жоқ қой. Балғынбек Имашевтің балы. 4 10 1 9. 49 ұпай қой. Айна Тұрсынбаеваның бағасын беріңіздер. Беріңіздер. Бірің қайуын.